Түрмеге түссеңіздер де сол жақтан шыққаннан кейін қайтадан сол жаққа бармаудың амалын жасау керек та. Мынау Алла тағаланың берген түзу жолына қарата ұмтылып, бәле жаладан аулақ болып, біреудің ала жібін аттамай, тура жолға қарата қадам басу керек та. Түрменің мақсаты сол емес пе? Түрме адамды еш уақытта түземейді, адам өз-өзін түзейді. Бұл жақтағы әрбір отырған бір күніңіз бір жыл есептеледі ғой. Сіз тек қана тәртіп та, бұндай заң ғой енді, сол тәртіп бұзбауың керексің, іште ешкіммен төбелеспеу керексің, ешкіммен ұрыспау керексің, тып-тыныш отыру керексің төрт қабырғада. Түрмеден кейінгі өмірді былай деп айтайыншы мен сіздерге, өте қиын болады, өйткені мына қоғамға сіз тез бейімделіп кете алмайсыз. Қоғам сізді сізден теріс айналады. Мен жаңа айттым ғой, менен ағайын туысқандар теріс айналады. Сол сияқты қоғамда сізден теріс айналады. Сіз жұмыс істегіңіз келеді, жұмыс іздейсіз, өже сіздің сотталған деген қолыңызда қағазыңыз болады, и солмен сізді жұмысқа алмайды. Какой-то білесіздер ғой, қазір мен мысалға жұмыс іздеп бармаған жерім қалмаған, мен шыға салсын, мен мысалға қазіргі уақытта мен әйтеуір таксовать етіп жүрмін. Түрмеге түскен кезімде менің қызым болған, жүріп жүрген, даже ата-анасымен, әке-шешесімен танысып, ол қызға сырға салып, құда түсіп, солай жасап қойғанбыз. Бірақ мен өкінішке орай түрмеге түсіп қалған кезде, бір айдан кейін ол кісі тұрмысқа шығып кетті. Өкінбеймін. Бірақ ғашық болдыңыз ба? Қатты жақсы көрдік. Ол да мені солай да ойлаймын. Өте көп, бір жылдан аса. Мен оны былай деп түсіндіремін. Ешкімге де түрмеде отырған адам керек болмаған шығар бәлкім, өйткені ол өте ақылды қыз болатын, саналы, әке-шешесі де сондай өте жақсы отбасы болатын. Мен ойлаймын, мен енді бұл жерде ол кісілерді ешқандай да кінәламаймын, мен бұл жерде тек өзімді ғана кінәлаймын, өйткені мен дұрыс жолды таңдамаған екенмін. Бірақ өкінішім сол, өйткені ондай қызды мен екінші рет кездестіре алмайтын шығармын.